Жамбулат пен Жазира бір сарынды имиджен шаршады. Ерлі зайыптылар жаңаша киіну үшін арнайы мамандардан кеңес сұраған. Сонымен қос өнер иесін алдағы уақытта көрермен қандай стильде көреді. Бүгінде талай аруларды ұзатып ұлттық киімдермен жиі төбе көрсететін Жазира Байырбекова жаңа образы туралы айтып берді. Өнер иелері кино әлемінде бағын сынап қана қоймай, отандық фильмдерді түсіруді қолға алған. Қазір екінің бірі продюсер атанған. Көрермендер бұған таң қалмайтын да болды. Ал Жанболат пен Жазира отандық телехикаяға түсіп басты рөлді сомдап шықты. Актерлық қырымен танылып жүрген жұлдызды жұптың болашақта әріптестері сияқты кино түсірсем деген ойы жоқ. Біздің жоспарда кино түсіру жоқ, ойымызда да жоқ, бірақ бір кісілер ұсыныс тастап жатыр да. Сіздердің өмір баяндарыңыз туралы кино түсірсек, қазіргі жастарға тәрбие болар еді, үлгі болар еді. Сіздер тек шындықтарыңызды айтсаңыздар, біз содан сценарий құрсақ деп ұсыныстар тастап жатыр. Біз оған әлі ойланып жүрміз. Жанболат пен Жазираның өмірі жайлы кино туынды түсірілуі әбден мүмкін. Бірақ Жазира Байырбекованың айтуынша, олардың отбасылық өмірін суреттейтін фильм түсіру үшін біраз уақыт керек дейді. Сондықтан бұлар режиссерлардың ұсынысын әлі қабылдамапты. Негізі қабыл алатын кез келеді деп ойлаймын, өйткені біз әлі жастау сияқтымыз. Әлі біраз жұмыс жасауымыз керек, біраз жетістіктерге жетіп, содан кейін жас актер актрисаларға ойнатуға болады. Егер дәл осы қалпында Алла тағалам жолдан түзу жолдан тайдырмай, жақсы жүріп тұрып қария болып жатсақ келісетін шығармыз. Жанболат пен Жазираның шығармашылығы бәсеңдеген емес. Тыңдармандарына арнап, ғашықтарға сәлем атты жаңа ән жазып, жақында бейнебаян таспалаған. Одан бөлек өнерлі жұп имиджіне де өзгеріс енгізбек ниетте. Болашақта өзімізді басқа бір стильде сынағымыз келеді, бірақ әніміз сол қалпында қалады, тек бейнебаян. Өзгергенде ол тек қана клипте ғана болады. Былғарыдан киімдер, мотоцикл деген сияқты. Бірақ өмірде біз әніміз сол қалпы қалады. Өзіміздің табиғатымыз, киісіміз, сахналық киіміз сол қалпында қалады. Клип үшін ғана. Көзі қырағы көрермен әндерімен қазақилықты ту еткен өнер иелерін ашық шашық емес, ұлттық киімде жиі көргенді ұнатады. Жұлдызды жұп жаңа бейнебаянда уақытша стилін өзгерткенмен киелі сахнада тек қазақи болмыста өнер көрсетуден жалықпаймыз дейді. Ұлжан Айнақұлова, Руслан Хасанов, Headliner.